Өзге аймақтардағы ақпаратқа қысқаша тоқталсақ. Жыл басынан бері елімізде көп жөтелден екі бала қайтыс болған. Бұл туралы денсаулық сақтау вице-министрі Айжан Есмағамбетов айтты. Ауруы асқынып көз жұмған баланың бірі Қарағанды облысынан, екіншісі Ұлытау облысында дүниеге келген нәресте. Еліміз бойынша айына 350-400 адам көп жөтел жұқтырады, олардың дені екпе алмағандар екен. Жасөспірімдер арасындағы жүктілік азаймай тұр. 15-18 жас аралығында бала көтеру, түсік тастау және босану көрсеткіші әлі де жоғары. Әсіресе Түркістан мен Маңғыстау облыстарында. Оның салдары болашақта еліміздегі репродуктивті денсаулықтың әлсіреуіне алып келеді дейді мамандар. Сондықтан республика бойынша осы апта репродуктивті денсаулық апталығы болып жарияланды. Соңғы 5 айдың қорытындысы бойынша сыртқы тауар айналымы 44 миллиард доллардан асқан, оның 28 миллиард доллары экспорт, қалғаны импорт. Былтырғымен салыстырғанда елден шыққан тауар 5% артса, елге кірген жүк көлемі азайған. Дегенмен жауаптылар кедендік шекарадан көлікпен жүк өткізу қабілеті 8 есе артқанын айтады. Ал еліміздегі қоймаларда жиналған судың көлемі 75 миллиард текше метрге жетті. Бұл өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 15 миллиард текше метр көп. Су ресурстар және ирригация министрлігі өкілдерінің айтуынша тасқын кезінде түскені 12 миллиард текше метрден асады. Мол су ауыл шаруашылығы мен өнеркәсіп мақсатында қолданылады.